бәрін алып кіретінді. Қолына стартта жерінде. Өкінішті жерінде ғимаратта жете алмай жүргендер бар. Кеше ғимарат сол үшін салынған жоқ қой. Сол үшін салынған жоқ. Енді мына жаңа бейді кеше өзім мына асатаяқ істегеннен кейін ағамыз көреш бар. Шеберханасын көреш деп барсам, кәдімгі үйлерінде шеберхана ашып алған. Басқа орны жоқ. Бәрі болсын үйінде де. Бәрін үйінде қазір бәрін үйінен ашып алған. Сосын көрдім да ағама кәдімгідей нем кетті. Қалай бұл үйінде кәдімгі үйінде істеп отыр. Бір мәкінің ішінде істеп отыр. Шеберханамызға ұяламыз негізі сырттан келетін болса. Мықты кісілер келеді, теріп отыр. Сіздердің сөздеріңізді мен мынау екі жігітте келіп отқан екі жігітте қазақтың жанашыры ғой, екеуі де айқайлап отырады, осы 4-5 жігітке мен ырза боламын. Сол ертеректе Манап көкен былай дейді, қызықпаймын ақшаға, алтынға да, алтыннан көпке қымбат парқым бар да, елеусіз боп ешқашан қала алмаймын, есімді ұмытпас халқым бар да дейді. Ал дәл осы жағдайға, бүгінгі жағдайға Манап көкеннің баласы Әбдікәрім Манап былай дейді, Ринаттың ағасы. Баспанасына қарлығаш ұя салған қалыппыз, сәкендерін өлімге қия салған қалыппыз, өзгеге беріп бейітті ала салған қалыппыз, қынадай қырған ермаққа қала салған қалыппыз деп, біз мынау 30 жылда некесіз туған балдардың игілігіне қазақтың салт-дәстүрін айырбастай салдық. Кешегі 80%-ға мен бір өлең шығарып қойғам, сол 80% бүгінгі таңда 30 жылда өрескел бұзылып, мынау қазақтың болмысын құртты. Мен түнде ғана осыны Ринатқа жазып жібердім былай деп. Бір қойды сойса, сол қойды қайттан тірілтетін мүмкіндік бар. Сиырды сойса, сиырды тірілтетін мүмкіндік бар. Жылқыны сойса, жылқыны. Мен жылқының 4 тұяғын сиырағымен қоса 120 мың ақша қылам. Әшейін мұнарадан бастап 120 мың ақша қылам. Дұрыс айтасың. Мына тірілтем деген салық. Ал енді мынау терісін 300 мыңға шығарды. Мына жан болады. Ал енді Гауһарбекке салсаң жаңа қобызына пайдаланады. Бізде бұл өнерді бір жетіскенімізден істеп жүрген жоқпыз, бір дүние қуып жүрген жоқпыз, бұның ешқайсы дүние қуып жүрген жоқпыз. Азанан кешке де тырбаңдап қолдары жырым-жырым болып, енді Гауһарбектің де рең алғаны қазір ғой, осыны түбіне жетем, түбіне жетем деп бір Дәурен деген баламыз бар еді. Ол Таразда қазір командировкада жүр. Мақсатымыз мынау қазақтың салт дәстүрін, қадір қасиетін, болмысын көтеру арқылы ұлттың мүмкіндігі. Бізде бүкіл шикізатты өндіреді. Бүкіл шикізатты осылар өндіріп отыр. Мына енді әбекеңді қазір осыларда қариямыз, бұл кісі Қызылорданы керамикадан тұрғызып кетті. Мен Түркістанда тұрғанмен Қызылордада жұмыс істеп жатырмын. Дәстүр деген орталығым бар. Қазір 7 ауданда, бір қалада биыл 8 адам Түркияға жолдан алды. Осы өнердің арқасында. Мына жерде Құдайға шүкір осы салада бірге келдік, бірге жүрміз. Бірақ бір рет Түркістанның осы шеберлерінің жиналысында саған мынаны істеймін, саған мынаны істеймін деген сөз шыққан емес. Сосын биыл мына қауымдастық ашып мына Жанболат Сүйінбаев деген бауырымызды тағайындадық былтырдан бері. Енді бұл заңды болмаса болмайтын болды деп. Сол заңдастырған күннен бастап ақ біздің сорымыз төмен қарай кете бастады. Өйткені біз қауымдасқан сайын олар бізден бәрін алып қоюға тырысты. Сөйтті де міне шеберлердің жүрісі мынау, сен де бір кіріп дүниеге тетігін таптап бір қалан десе бұлар тетіктен алып тастады. Сөйтіп қазір қанша оқушы Францияға барып келген жөнінде бұл мақтанатын нәрсе емес, жылайтын нәрсені айтып отыр жаңа. Әбекең Өзбекстанға барып жылап келгенін айтып отыр. Бұрада бір осал жандар жоқ. Негізгі мақсат қазақтың болмысын көтеру. Бұраның мақсатының бәрі сол. Жақсы түсіндік, оның бәрі жаңа қатты жазылды ғой арызда, иә. Иә.